Басқалада қалада қоғамдық көліктер жүре бастағанына бүгін үшінші күн десе де карантин талабы әлі толық сақталмай жатыр атап айтсақ тұрғындардың бәрі бірдей бетперде тақпайды және үнем араға арақашықтықты сақтамайды тұрғындардың айтуынша бұған бір жағынан парк басшылығы әлі. таңғы және кешкі уақытта автобус саны жеткіліксіз сондай ақ барлық бағытта жолаушылар үшін антисептик орнатылмаған айта кетейік автобустар бағытқа шыққан алғашқы күні жүз елу кеше 200 жүз мың адам қатынапты қоғамдық көлік әзірге тек қала ішінде жүреді ал жақын маңдағы елді мекендерге қызмет көрсетуге карантиндік шектеулерді жеңілдетудің келесі кезеңінде рұқсат етіледі Видим, где, перегруз, соответственно... біз қазір жағдайды бақылап қай бағытта қанша жолаушы бар екенін қарап отырмыз жетпеген жағдайда қосымша автобустар бөлеміз жолаушылар саны күніне шамамен 10 пайызға артуда автопарктер тарапынан көлік ішін залалсыздандыру шаралар атқарылуда ал өзге карантин талабын сақтау енді жолаушылардың жауапкершілігіне байланысты